Қайырлы күн баршаңызға. Тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгүл Нұрпейіс қызы. Мен бүгін сіздерге осындай әдемі гүлді слетик тоқудың үлгісін көрсетемін. Бұл слетик размері 36-37 размерге тоқылды. Тоқылуы осы алдынан бастап тоқылып күршек бізбен гүлдермен. Одан кейін жаннан ілмектер ілініп, ары қарай біркелкі тоқылады. Соңында таван тоқылаттағы және өкше түсі осылай қосылып тігіледі. Тоқылуы қиын емес. Мен сіздерге қазір барлығын тоқыма барысында көрсететін боламын. Бізге керек құралдар біз. Күршекпіз, менде 3-ші номерлі күршекпіз. Және айналма біз керек болады. Бұл біз менде 2-75 номерлі біз. Қайшы. Жіп менде 5 түрлі 2 қабатты кавказ жібі. Енді тура гүлді ортасынан бастап тоқимыз. Жібімізді алып, осы қолымызға ораймыздағы шеңбер жасап, осы шеңбердің ішіне күршекпізімізді өткізіп, осылай бір ілмек тоқып аламыз. Бір енді осы ілмекті өз-өзіне бір рет тартыңқырап тоқимыз және екі рет ілмекімізді өз-өзіне осылай үш рет тоқимыз. Үш рет тоқып алдық, енді бізімізді шеңберден өткізіп, осылай бір ілмек тоқып, және ол ілмекпен екінші ілмекті қосып, осылай бір ілмек тоқимыз. Осылай тоқып алдық, енді осы ілмегімізді өз-өзіне осылай екі рет тоқып аламыз. Бір, екі. Екі рет тоқып аламыз да тағы да шеңбердің ішінен өткізіп бізді тағы да бір ілмек тоқып алып, ол ілмекпен бір ілмегімізден өткізіп бір ілмек тоқимыз. Негізгі ілмегімізден өткізіп бір ілмек тоқыдық. Енді осы ілмекті өз-өзіне тағы бір рет, екі рет тоқимыз. Екі рет тоқимыздағы тағы да шеңбердің ішінен өткізіп бізді осылай бір ілмек тоқып аламыздағы ол ілмегімізді негізгі ілмегімізбен қосып екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді осы ілмекті өз-өзіне екі рет тоқып аламыз, не бір рет, екі рет. Екі рет тоқып аламыз да тағы да шеңбердің ішінен өткізіп бізді бір ілмекті тоқып аламыз. Екі ілмек пайда болды. Енді осы екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді өстіп 8 рет қайталап тоқимыз. Мен жаңа бір рет, екі рет, үш рет, төрт рет қайталадым. Енді 4 рет тоқимыз. Немен осылай тоқып алдым, енді соңында өз-өзіне бір рет бұл ілмекті екі рет тоқимыздағы да басталған жерінен қосамыз. Бізде басталған жері жаңа үш бос ілмек тоққанбыз, соның соңғы үшінші ілмегі осы жер болады, осы жерден алып осылай басын қосамыз. Осы қосып алдық, енді бұл жіптің бізге қажет жоқ, осы жерден үзіп тастаймыз. Мен осылай тоқып алдым, және басталған жіпті, бастаған жердегі жіпті осы қатты тартатын болсақ, бұл тоқыған гүлдің ортасы осылай жиырылатын болады. Енді қызыл жіппен гүлдің жапырақшаларын тоқимыз. Жаңа біз әрбір ілмектерден кейін бос екі ілмектен тоққанбыз. Сол бос ілмектер бізде осы жерде осындай кеңістік болып тұрады. Енді осы орталардан тоқимыз. Бір ілмек, екі, үш. Енді бос ілмек және тура осы тоқыған жерімізге бізді қайтадан өткізіп бір ілмек іліп алып, оны алдыңғы екі ілмекпен бір рет тоқып, одан кейін екі ілмекті тағы да бір тоқимыз. Осылай екі рет тоқып алдық, енді үш рет тоқимыз. Бір ілмекті іліп аламыздағы тура осы тоқып жатқан жерден тағы да бір ілмекті іліп алып, кейін екі ілмектен бір ілмек тоқып, және екі ілмектен бір ілмек тоқимыз.
Endi balamыз билмекти. Осы токулуп жаткан жерден бизди өткөзүп, алдыңгы эки билмектен бир билмек, одан кийин негизги бир билмегибиз бар жана токулган бир билмегибиз бар. Эки билмектен бир билмек токудук. Мына осылайша биз 1 2 3 4 рет токудук. Энди бир рет токуймуз. Әр жапырақша гүлдің 5 рет тоқылады. 1 рет, 2 рет. Міне осылай тоқып алдық. Сонда міне барлығы бізде қазір қарайтын болсақ, 1 2 3 4 5 рет тоқылды. Енді қараймыз не? Тура осы басталған жерінен 1 2 міне 3. Осы бірінші ілмектен осылай бізді алдыңғы жағынан өткіземіз дағы бұл ілмегімізді осылай тартып аламыз. Осы қатты тартып алдық. Енді осы ілмегімізді өз-өзіне екі рет тоқып аламыз. Бір рет және бір рет. Осылай тоқып алдық. Бір жапырақшаны тоқыдық. Енді келесі. Келесі бізде тура осы жерде. Тағы да бір ілмекті іліп аламыз дағы. Осы жерден тура осылай тоқимыз. Бірінші алдыңғы екі ілмекті бір тоқып аламыз. Одан кейін екі ілмекті бір тоқимыз. Бір рет тоқып алдық, енді екінші рет тоқимыз. Бір ілмекті іліп аламыз дағы. Тура осы тоқып атқан жерден бізімізді өткізіп, екі ілмектен бір ілмек және екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді тағы да бір ілмекті іліп аламыз дағы. Бір ілмекті тоқып алып, екі ілмектен бір ілмек тоқып және екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Іліп аламыз. Тура осы тоқып атқан жерден өткіземіз. Бір жерден ғана 5 рет тоқылады сонда. 1, 2, 3, 4 рет тоқыдық. Енді соңғы рет тоқимыз. Осылай тоқып алдық 5 рет. Енді ең бірінші жаңағы бұл ортадағы бұл екеуін жалғайтын екі ілмек. Енді осы екі ілмектен кейін мына ілмекті тоққанбыз. Тура осы ілмектің үстіндегі толық бір ілмектен бізді өткізіп, осы ілмегімізді осы жерден тартып аламыз да қатты тартамыз. Өткізіп, осы қатты тартамыз. Және бұл ілмекті өз-өзіне екі рет тоқимыз. Бір рет, осылай екі рет. Енді өстіп, 8 рет қайталаймыз. 3 рет тоқыдық, енді 5 рет қайталаймыз. Мен осылай 8 жапырақша тоқып алдым. Енді соңғы осы ілмекті өз-өзіне бір рет, екі рет тоқимыз дағы. Мына басталған жерінен, ең басталған жері міне осы жер. Осы жерден алып осы қосамыз. Енді бұл жіптің бізге қажет жоқ, осы жерден өсіп ішіне қарай жасырамыз. Мен гүлді осылай тоқып алдым және қатты тартып тоқыдым. Мен қатты тартып тоққан себебім бұл гүл сол кезде осылай тәпішкеден өстіп шығып әдемі көрініп тұрады. Гүл екенін көрініп тұрады. Мен сол үшін осылай қатты тартып тоқыдым. Енді ары қарай жапырақшаны тоқимыз. Жасыл жіппен тоқыдым. Жаңа біз екі ілмектен тоқып кеткен әрбір жапырақшаның ортасында осындай ілмектер бар. Енді тура осы ортадан алып, ортасынан бізді өткізіп, бір ілмек осылай тоқып аламыз дағы. Бұл ілмегіміз қайта шыға бермес үшін осылай айналдырып қойуға болады. Енді осы бір ілмекті өз-өзіне үш рет тоқимыз. Бір рет, екі рет, үш рет. Осы үш рет тоқып алдық. Енді бір ілмекті іліп аламыз дағы. Бір ілмекті осы тоқып жатқан жерден өткізіп,
Yonsay toqvaldı endi ekilmekten birilmekte oqaymız. Östüp 3 ret qaytalamız ne 1 2 ne birilib alamız dağı. Birilmekte ilib ap qazir bizde 3 ilmek boldı. Ekilmekten de 1 toqıp odan keyin 3 ilmekte 1 toqaymız. Ne bu aralıqtan 3 ret toqıdıq. 3 ret toqıdıq endi bu ilmekte öz özüne 1 toqıp alamız. Öz özüne 1 toqıp alamız deyinde келес аралыктан токуймуз мине. Келес аралыгыбыз. 1 ilmekte илип алабыз дагы. 1 ilmekte аралыктан өткөсүп 1 ilmek жана 2 ilmekten 1 ilmek. Дагы да илип алабыз. 2 ilmekten 1 ilmek жана 2 ilmekten 1 ilmek. 3-чү ирет токуймуз. 2 не 3 ирет токуп алдык. Энди бизге бул 4 бурч болуп токулуу үчүн ошол жерден так да токуймуз. Не 3 ирет токуп алдык. Энди ошо илмегибизди өз-өзүнө 1 ирет 2 ирет токуп алабыз да, туура ошо аралыктан так да 3 ирет токуймуз. Не 1 ирет İkinci ret. Yani üçüncü ret. Ne olsay toqıp aldık. Ne sonda biz bastağında osu birinci aralıktan üç ret toqıdık. Odan keyin bir ret toqıp aldık da ilmekte öz özünü. Odan keyin mine ekinci aralıktan biz 6 ret toquduk. Mine onu 3 ret bir toquduk da odan keyin 2 ret bos ilmek toqıp odan keyin tağı da 3 ret toquduk. Sonda mine bir yerden birinci yol 3 ret odan keyin 6 ret toquduk. Endi özüp kezektestirip oturamız. Mine bul ilmekti öz özünü mine 1 ret toquп alamız. Jaña japaraqça bastaytın kezde ilmekti öz özünü 1 ret toquymız. Mine 1 e yerden Энди 3 ирет токуймуз бу жерден. 1 ирет алып алабыз. 2 ilmekten 1 ilmek жана 2 ilmekten 1 ilmek. 1 ilmek 2 ilmekten 1 ilmek жана 2 ilmekten 1 ilmek. Мен ошо 3 ирет токудук. Энди бул ilmekte өз өзүнө 1 токуймуз. Энди келеси аралык 1 ilmekte ilip alamız dağı. Dağı da. 3 ret toquymuz. 3 ret toquygandıktan toquluk kişkine kıyındoo bolup atır. 3 ret toquп aldık. Endi dağı da bul ilmekte öz özünü 2 ret toquymuz dağı. 1 ret. 2 ret toquymuz da tağı da tuura ошо жерден 3 ret toquymuz. 1 ret 2-чи ret жана 3-чү ret. 3 ret toquп алдык. Энди бул ilmekte өз өзүнө 1 ret toquп ары карай бул жерден энди 3 ret toquymuz. Энди өстүп өз бетимизге аягына дейин токуймуз. Мен осой токуп алдым. Энди мына бир ilmegimizde осой өз өзүнө бир токуп энди ошо басталган жерге жалгаймыз. Энди бул жиптин бизге кажети жок, ошо жерден өсүп ичине карай жасырабыз. Не осой токуп алдык, бизде квадрат токулду. Энди ары карай ак шиппен токуймуз. Туура ошо жерден косуп ак шиппибизди мына ар бир орталыктар бар жана токкон бир ilmekte илип алып осылай бул ilmekte өз өзүнө бир ирет жана дагы бир ирет токуп алабыз. 2 ирет токуп алабыз да энди
Bosun miksiz osu jerden bizimizde ötküzüp bir ret jäne bir ret okuymyz. Осылай үш рет оқыдық. Енді бұл мекті өз өзіне бір тоқып, енді міне келесі аралық, келесі аралықтан да тура солай тоқимыз. Босын мексі тоқимыз. Бір рет, екі рет, үш рет. Үш рет тоқып алдық. Енді бұл жаңа алты рет тоқылған бұрыш. Бұл 4 бұрыштың 2 бұрышы алдына, 2 бұрышы мына бас жағына тоқылады. Енді бұл мекті өз өзіне бір тоқимыз тағы. Тура осы жерден 2. 6 рет тоқылған 2 мектің ортасы осы жерден алып. 1 рет. 2 рет. 3. Не бір жерден ғана тоқып отырмыз. 3 рет тоқыдық. Не 4 рет. 5 рет. 6 рет. Не осылай 6 рет тоқыдық. Не сонда біз бір аралықтан 6 рет тоқыдық. Енді бұл мегімізді өз-өзіне бір тоқиымыздағы келесі аралық. Бұл жерден үш рет тоқиымыз. Бір рет. Екі рет. Үш рет. Осылай үш рет тоқып алдық. Енді бұл мекті өз өзіне бір тоқып, мына аралықтан да үш рет тоқимыз. Бір рет. Екі рет. Және үш рет. Үш рет тоқып алдық. Мекті өз өзіне бір тоқимыз тағы. Енді бұл аралықтан да алты рет тоқимыз. Бір рет. 2 3 4 5 және 6 6 рет тоқылық. Осылай 2 бұрышынан 6 реттен тоқып, қалған жерінде 3 реттен тоқылық. Енді бұл мекті өз өзіне бір тоқимыз тағы. Бұл аралықтан үш рет тоқимыз. Бір рет. Екі рет. Және үш рет. Бұл мекті өз өзіне бір тоқып, бұл аралықтан да үш рет тоқимыз. Не тура бұрышына келді. Бұл бұрышы бізге осы келетін жағына келеді. Бір рет. Бұл жерінде 6 рет тоқимыз. 1, 2, 3. Осы 3 рет тоқып алғаннан кейін ілмекті өз өзіне тағы да 2 рет тоқып аламыз. 2 рет тоқып аламыз да ары қарай тағы да тура осы жерден 3 рет тоқимыз. 1, 2, 3. Сол кезде бізде бұл жері 4 бұрыш болып тоқылады. Бізге осы жеріне 4 бұрыш керек. Енді бұл мекті өз өзіне бір тоқып, бұл жерден 3 рет тоқимыз. 1 рет, 2 рет, 3 рет. 3 рет тоқыдық. Енді мекті өз өзіне бір тоқып, бұл жерден тағы да 3 рет тоқимыз. 1 рет, 2 рет, және 3 рет. Осы 3 рет тоқып алдық.
Енді ілмекті өз-өзіне бір тоқып, енді бұл жерден тағы да 6 рет тоқимыз. Бір рет, екі рет, үш. Енді ілмекті өз-өзіне екі рет тоқып, бір, екі. Және үш рет тоқимыз. Бір, екі, үш. Осы үш рет тоқып алдық. Енді ілмекті өз-өзіне бір тоқып, осы бірінші ілмек басталған жері тұр, осы жерге осылай қосамыз. Енді бұл ағызыптың қажеті жоқ, осы жерден үзіп тастаймыз. Не осылай тоқып алдық гүлімізді. Бұл жерде міне бас жағы, келетін жағы, бұл төрт бұрыш болып тоқылды. Және слетиктің осы жері домалақталып тоқылды. Енді айналма бізімізді алып, осы бізге жіптің бір қабатынан, бір қабаты жіптің осы бір қабатынан 18 ілмек іліп аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Мен 18 ілмек іліп алдым. Бұл менде слетиктің осы жер. Егер сіздерге үлкен дөр размер керек болса, онда тура осы жеріне байланысты болады размердің үлкен кішілігі. Осы жерде 18 емес, 20, 22, 24 деп өз размерлеріңізге және жіптің жуан жіңішкелігіне қарай ілмек тересіздер. Осы теріп алдық ілмек. Енді қараймыз, бұл бізде келетін жағы. Осы келетін жағынан ұстап және гүлдің осылай шатастырып алмаймыз, гүлді осылай сыртына қаратамыз. Қаратамыздағы енді әр бір мына шеткі ілмектерден, толық бір ілмектерден осы ішке қарап тұрған жағынан осы ілмек тереміз. Қанша ілмек терлет, сонша ілмек тереміз. Бір, әр бір ілмектен, бұл толық бір ілмек болса, осының сыртқа қарап тұрған жарты ілмегінен. Екі, үш, төрт. Егер бұлай теру кішкене қиындау болса, онда күршек бізді пайдалансаңыздар болады. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Бұл жетінен менде 15 ілмек терілді. Енді айналдыра теріп шығамыз, қанша ілмек терлет, сонша теріп шығамыз. Мен осы айналдыра ілмек теріп шықтым. Екі шетінен 15 ілмек, және ортадан 16 ілмек тердім. Мен барлығы 46 ілмек тердім. Енді мына тура осы жерге келдік. Енді тағы да осы жерде қанша ілмек терсек, осы жерден де сонша ілмек теріп аламыз. Мен 18 ілмек тергем. Енді жіптің бір қабатынан осылай тоқыман теріс жағынан ұстап, қалай ыңғайлы солай 18 ілмек теріп аламын. Мен осылай 18 ілмек теріп алдым. Енді бұл тоқыманның теріс жағынан ілмектердің барлығын сол бойын тоқимыз. Бұл узорсыз тоқылған біркелкі оң ілмектер, оң жағынан да теріс жағынан да, сондықтан осылай оң тоқи береміз. 18 ілмек тоқып алдым. Енді осы жалғанған жерде, егер сіздерде осындай
Бұдан да үлкен кеңістік қалып атса, жіп осылай созылып қалып атса, онда ол жіпті осылай әліп алып, мына келесі ілмекке қосып, осылай бір ілмекті оқып жіберіңіздер. Сол кезде мына ортасында үлкен тесік қалмай, осылай әдемі тоқылып кетеді. Енді ары қарай осылай тоқи береміз. Он ілмектер. Осылай бір шетін тоқып алдық. Енді тоқуға ыңғайлы болу үшін бұл жерден 8 ілмекті санап аламыз да. 2, 4, 6, 8 ілмек. 8 ілмекті санап тұрып осы жерден. Осылай бөліп тоқимыз. Сол кезде ыңғайлы болады. Біз әзірше бұл тоқманың енді басталған жері. Бұл кішкене тоқылу қиындау болады. Сондықтан өстіп бөліп алып тоқимыз. Енді бізімізді осылай тартып аламыз дағы екінші шетін тоқимыз. Тура осылай оң ілмектермен тоқи береміз. Не бұл енді екінші жағы, тура осылай жіп қалып атса, осылай бір ілмек іліп аламыз да, оны бір ілмек қып осылай тоқып, енді мына тоқылған ілмекті осы ілмектің үстінен осылай асыра саламыз. Сонда бізде жаңа іліп алған ілмегіміз ілмек санына қосылмайды, өстіп тоқылып кетті. Енді ары қарай ілмектерді осылай аяғына дейін тоқимыз. Мен осы аяғына дейін тоқып алдым. Енді ары қарай осы ілмектерді оң жағынан бірет, теріс жағынан бірет тоқып аламыз. Мен осылай тоқып алдым. Менде қазір барлығы осындай жолдардан 2 жол немесе 4 қатар тоқылды. Енді ары қарай укороченный рядпен тоқимыз. Егер біз бір келкі тоқи беретін болса, онда слетиктің өкше түсі және қонышы өте қысқа болып қалады. 2 жол, одан кейін укороченный ряд, одан кейін тағы да осылай 5 рет қайталап тоқыдым. Енді бұл тоқманың оң жағы 30 ілмекті тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 ілмекті тоқимыздағы ары қарай тоқмаймыз. Енді тоқманы теріс жағына аударып, бір ілмекті осылай іліп аламыздағы ары қарай 30 ілмекті басына дейін тоқимыз. Енді ол тоқманың оң жағынан ілмектердің барлығын тоқимыз. 30 ілмекті тоқып алдық. Бұл іліп алған ілмек бізге ілмек санын көбейтпейді. Осы жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмек қылып, осылай іш жағынан тоқимыз. Енді осылай аяғына дейін тоқимыз. Енді ол тоқманың теріс жағы және слетиктің екінші шеті 30 ілмек тоқып аламыз. 1, 3, 4, 5, 6, 29, 30. 30 ілмек тоқып алдық. Енді тоқманы оңға қаратып, осы 30 ілмекті тағы да бір рет тоқып аламыз. Бір ілмекті іліп аламыз да осылай. Ары қарай 30 ілмекті аяғына дейін тоқимыз. Енді бұл тоқманың теріс жағы және мен 30 ілмекті тоқып алдым. Бұл іліп алған ілмегіміз жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті осылай іш жағынан алып тоқимыз. Енді ары қарай
Eş özgürsüz ayağına deyin bu sayı toku veremiz. Emin o sayı toku aldım aynandıra. Bu tokmanın oncağı. Şimdi oncağının tağda bu karoçunun eret tokuymuz. Emiz bir et tokuduk. 30 mikten. Şimdi o şerden ikinci ret tokuymuz. Şimdi 25 mikti tokuymuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 ilmekti tokup aldık. Şimdi osı yerden kaytadan ter şağına aударıp tokmanı bir ilmekti ilip alıp 25 ilmekti tokuymuz. Şimdi bu tokmanın oncağı oncağından ilmeklerin barlığını tokuymuz. İlip alan ilmekimiz onun canındağı ilmekten kosup 2 ilmekten 1 ilmekti şağına tokuymuz. Енді өстіп айналдыра екінші на басына дейін тоқимыз. Енді бұл тоқманың екінші жағы, екінші жағынан да тура осылай 25 ілмекті тоқып аламыз. Енді бұл тоқманың теріс жағы, теріс жағынан ілмектердің барлығын тоқимыз. Мен осылай тоқып алдым. Бұл енді тоқманың оң жағы, оң жағынан тағы бір короченный рет тоқимыз. Енді 20 ілмекті тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ілмекті тоқып алдық. Енді осы жерден теріс аударып тоқманы 1 ілмекті осылай іліп аламыз дағы. 20 ilmekti ayağına deyin tokuymuz. Şimdi bu tokmanın oncağı. Oncağına 22 ilmekti tokuymuz. Az 20 ilmekti tokuyu veremiz. Не 20 ilmek toqıp aldıq. Bu ilib alğan ilmek. 2-nji ilmekten qosıp 2 ilmekten 1 ilmek toqıymız. 21. 22. 22 ilmekti endi tağı da toqmanı ters aударıp 1 ilmekti ilib alıp osa ayağına deyin toqıymız. Endi bu toqmanın oñ jağı, oñ jağından ilmektердин barlığın ayağına deyin tokuymuz. Ne bu tokmanın şağı jäne sledektin ekinci şeti. Endi jaña mına çetin qalay toqsoq tura solay tokuymuz. Birinci 20 ilmekti tokup alamız. 20 ilmekti tokup aldım endi osı jerden. Oñ jağına qaratıp tokmanı 1 ilmekti ilip alamız da 20 ilmekti ayağına deyin tokuymuz. Одан кейін қазір ілмекпен осы ілмекпен 2 ілмектен 1 ілмек тоқып тағы да 1 ілмек тоқып аламыз да барлығы 22 ілмек тоқып оны қайтадан теріс жағынан тоқимыз. Міне жаңа мына басын қалай тоқыдық 20 ілмек одан 22 ілмек енді осы жағында тура солай тоқимыз. Міне енді бұл тоқманың оң жағы оң жағынан енді соңғы рет укороченный ряд тоқимыз. Енді 15 ілмек тоқып аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ілмекті тоқып алып, осылай 1 ілмекті іліп аламыз дағы міне теріс жағынан. Ayağına deyin tokuy veremiz. Endi bu tokmanın oñ jağı,
Оң жағынан ілмектердің барлығын аяғына дейін тоқимыз. Екі ілмектен бір ілмек тоқып. Мен осы аяғына дейін тоқып алдым және бұл слетиктің екінші шеті. Енді бұл шетінен де 15 ілмек тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ілмекті тоқып, енді слетикті оң жағына қаратып, 1 ілмекті іліп аламыз дағы. 15 ілмекті аяғына дейін тоқимыз. Аяғына дейін тоқимыз да, одан кейін айналдыра бір тоқып шығамыз. Мына басына дейін. Мен осылай тоқып алдым. Слетикіміз не осылай көрінеді. Алдыңғы жағын көп тоққан жоқпыз, өйткені бізде жартылай тоқылып тұралды. Қонышы осылай биік боп тоқылды. Өкше тұста бәрі өте әдемі тоқылды осылай. Енді ары қарай табанды тоқимыз. Бізде қазір 82 ілмек бар. Енді осы 10 ілмектен табан тоқимыз. 82-ден 10-ды алып тастағанда 72 қалады. 72-ні 2-ге бөліп 2 шетіне қалдырамыз. Ол бізде 36 ілмектен болады. Енді осы 36 ілмекті тоқып. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 ілмекті тоқып алдым. Мен енді ары қарай табанды қара жіппен тоқимын. Сондықтан осы жерден бұл жіпті үзіп, бұл жіптің маған енді қажеті жоқ. Осы жерден үзімдегі қара жіпті қосамын. Осы жерден қара жіпті қосып, 10 ілмектен табан тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ілмек. Енді 10-шы ілмекті жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті терс тоқимыз. Және бұл жетте де 36 ілмек бар. Осылай терс тоқимыз. Бұл тоқманың оң жағы. Енді ортадағы осы 10 ілмек қана тоқылады. Тоқманың іш жағы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ілмекті тоқманың іш жағынан жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті осылай 10 тоқимыз. Енді бұл тоқманың оң жағы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ілмекті жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті терс тоқимыз. Терс тоқимыз. Бұл тоқманың оң жағы. Оң жағынан соңғы ілмек терс тоқылады, ал іш жағынан керісінше оң тоқылады. 1, 2, 3. Тоғыз ілмек, 10 ілмек жандағы ілмекпен қосылып, осылай оң тоқылады. 2 ілмектен 1 ілмекті оң тоқылдық. Енді өстіп, мына шетте 5 ілмек,
Жана экинчи четти бесин мек калганга дейин өз бетимизче токуйбуз. Эмин осылай соңго бесин мектен калганга дейин токуп алдым. Энди ары карай ортаны кыскартып токуйбуз. Ортадан эки мек, четтен бир мек алып токуйбуз. Эки мек калды. Осы эки мекти жана четтен бир мек, үч мектен бир мек токуйбуз. Энди экинчи четинен де туура осылай токуйбуз. Үч мектен бир мек токуйбуз. Ортадан эки мек жана четтен бир мек. Үч мектен бир мекти оң токуйбуз. Бул токуманын кыш жагы. Энди аягына дейин ушундай кыскартабыз. Энди эки четти бир бир мектен калды, аны бир бирден токуп токуманы аяктайбыз. Токуманын оң жагы эки мектен бир мек. Жана соңгу эки мектен бир мек. Мына ушундай токуп алдык. Мен соңгу эки мек калды, ошо эки мекти де ушундай бир мек кылып жабабыз. Бир мек калды. Мен табанын ушундай токуп алдык. Энди слетикти ичине карай аударып, эмне бир мегибиз бар жана негизги жибимизди аламыз дагы өкшө тусун косуп токуйбуз. Толук бир мектерден ушулай ала беребиз. Бир мек алып алдык, аны негизги мектен ушулай өткүзүп алабыз. Өткүзүп алдык. Энди ары карай да туура ушулай косо беребиз. Толук бир мек жана экинчи четтен толук бир мек. Бир мекти өткүзүп алабыз да, аны негизги мектен өткүзүп алабыз. Толук бир мек жана экинчи четтен толук бир мек. Бир мекти алып алабыз дагы, аны негизги мектен өткүзүп алабыз. Эгер тигетин болсоңуздар да туура осылай ошо мектердин астынан тиге бересиздер. Энди өстүп басына дейин кособуз. Осылай токуп алдым. Өкшө тусун косуп, энди мен айналдыра слетикти осылай токуп чыгам. Бир мегибиз бар. Ар бир четки мектерден осылай ала беребиз. Алабыз дагы, токуп алабыз. Токуманы өстүп карайтын болсок, мына жерде мына элмектер көрүнүп тур өзү. Осулардын алып осылай токуй беребиз. Эгер осо келетин жери кеңдүү болуп кетип атса, анда кичине тартыңкырап токуйсуздар. Энди өстүп туура ушул жерге дейин айналдыра токуп чыгабыз. Мен айналдыра осылай токуп чыктым. Слетигимиз осылай токулду. Слетикти осылай бир адемилеп токуп алсаңыздар, бул слетикти неше жылдар кийүүгө болот. Бул табан жыртылса да, мисалы осу коскон жерден баштап сөгүп алып тастайсыздар да, одан кийин эгер бул жагы сөгүүгө келмейтин болсо, өтө жыртылган болсо, осылай ұстап мына кара жиптерди кыйып отурсаңыздар, мына элмектер кайтадан пайда болот. Кайтадан пайда болот. Сол элмектерди илип аласыздар да, мисалы 10 элмектен токудук, бул жакта 36 элмек. Сол 10 элмекти мына табанын калай токудук, кайтадан токуп жаңылап алууга болот. Энди бул видеодо түшүнбөгөн жерлериңиз болсо сураңыздар. Лайк басып арнага тиркелүүнү унутпаңыздар. Видеонун соңуна дейин көргөндөрүңүзгө рахмат. Келесиге сиз кенче сау болуңуздар.